Адам ағзасынан бөлік сүйек тінін жасап шаруға болама. Қазақстанды ғалымдар осыған жауап беретін бірегей жобаны бастады. Профессор Дана Ақылбекова жетекшілік еткен Назарбаев университетінің бір топ ғалымы. Адам сүйегін өсіріп, оның үжді моделін басып шаруға мүмкіндік беретін тың технология жасап шықты. Бар үрдіс мына швециялық принтердің көмегімен жүзеге асырылады. Маған қойылған мақсат ол осы материалды өндеу, өндіріп шығару, синтездеу. Яғни біз желатин негізіндегі биосияны синтездейміз. Оған кейін тірі адамның жасушаларын қосып, үшті модель басып шығарамыз. Біздің лабораториямызда Қазақстанда жалғыз, әзіргі күнге жалғыз биопринтеріміз бар. Әзірге елімізде баламасы жоқ игі бастама тін инженериясы жалпы биология мен медицинаға тың жаңалға келу мүмкін дейді жоба авторлары. Оның қолданылу аясы кең болмақ. Ең бастысы адам ағзасындағы аса күрделі сүйек құрылысын терең зерттеп, оның жылдан бітуіне қатысты фундаменталды зерттеулер жасауға жол ашпақ. Бұл модель негізінен бізге үлкен ақпарат береді. Мысалға сүйек сынығының қалай бітелуі, қандай процестер жүргізіледі. Және де, мысалға, болашақта тағы бір сүйектіне арналған препараттар жасалып жататын болса, оны алдымен осындай 3D модельдерде зерттеу, сынақтау өте арзан болып табылады. Және де, одан шығатын нәтиже ол жоғары сенімділікке ие болады. Болашақта бірегей материал адамдарға қажетті сүйек тінімен қатар имплант жасауға қолданылмақ. Бұл ауқымды жобаның алғашқы қадамы. Мақсат өнертабысқа отандық және халықаралық патент алу.